қарының сөзің қапқасал, сал Қырғыз жомогу илгери өткен заманда өзүнүн байлығына бейлігіне ишенген хан жашаптыр Бір айылға баш болуп башқарып тұрып тұр. анын бейлігі абдан күшті болгон екен, бир күнү хан айылдағы Қары қартаңдардың барын жардан ырғытып өлтүрүүнү буйрук қылат. Желдеттері буйрукту так қарышат. Айылдағы бір жаш ұландағы атасын алып жарға қарай бет алат атасын жардан ырғытарда атасы ағат тіктеп жылмаят бала атасының жылмаюусунун себебін сұрағанда, э балам сен да мендей болорсуң мен да сендей кезімді атамды дал үшін тіп жардан ырғытқам дейт аны ұққан бала атасын жарға ырғытпай, үйіне алып барып ханға көрсетпей, сандыққа салып бағат. Бір күні хан қалқына көлдүн түбүндө жатқан алтын салынған құмараны алууларын бұйрық қылады. Ер азаматтардың бары, алтынды алу үчүн көлгө түшіп кайра кайтпайт бул көрүнүш бир нече күнгө чейин созулат бул окуяларды жаш улан атасына айтып берет ким алтын салынған кумараны алып чыкса ал адамдын бардык каалоосун орундатарын жарыялайт анда атасы баласына балам бұл кумара көлдүн түбүндө анын жегінде өскөн бактын башында турат анын көлөкөсү көлгө түшіп тұрат. сен көлгө түшпөй баққа чыккын жаш улан бакка чыгып алтынды ханга алып келіп берет таң калган хан баладан алтынды кантип алғанын сурайт жаш улан атасынын айтканы боюнча көлдөн эмес башынан алғанын айтып Ошол күндөн Тарта Хан айылдағы қарық қартаңдарды сыйлап алардың кеп кеңешин ұғып, елдің башын біріктіріп, жашап қалған екен.